Қаз қаңқылдайды, үйрек барқылдайды, бүркіт саңқылдайды дейді. Қызық екен. Тыңдашы әрі қарай, безгедек безектейді, бөгелек ызылдайды, жегіртке шырылдайды. Шыны мен де бұған дейін қалай жәндіктерін дыбыс шығаратына мән бермеппін. Мен де. Сәлем, достар! Сәлем, Күмбір live бағдарламасының көрермендері. Достар, Нұрай қызықты ақпарат тауып алыпты. Аң-құс, шыбын-шіркей, жан-жануар қандай дыбыс шығаратынын білесіңдер ме? Мен мысалы барлығын білмеймін. Дәурен, маған бір ой келді. Қандай ой? Мен қазір жануарларды атаймын. Сен оның қандай дыбыс шығаратынын айтасың, не даусын салып бересің. Көрейік, білмей қалсам не болады? Ештеңе болмайды. Жай көрейік. Сен тек тез жауап беруің керек, ал мен жылдам айтамын. Тышқан шиқылдайды, сиыр мөңірейді, барыс ар-ар. Қоян, білмедім. Ұлу дау шығармайды ғой. Жылан, сылдайды. Жылқы, кісінейді. Қой, маңырайды. Тауық, қытқыттайды. Ит, үреді, арсылдайды. Түйе, боздайды. Уф, болды ма? Жарайсың, тоқтамай айттың. Жыл басына таласқан хайуанаттарды айтып шықтым. Аңғардың ба? Я, басында тышқан деп, соңында түйе дегенде, түйе бойына сеніп, жылдан құр қалыпты деген есіме сап ете қалды. Түйе үлкен болғанымен ең мейірімді жануар болып көрінеді маған. Ал ботасы қандай әдемі, әсіресе кірпігі. Я, көшпенділер мәдениетінде ойсыл қара төлінің маңызы зор. Төрт түліктің төресі түйе дейді. Түйе сусыз ұзақ жүре алатын жануар. Себебі түйе өркешінде май қорынан күш алады. Бұл жануар 50-60 шақырым жердегі су көзін сезеді. Түйенің бір кірпігінің орнына екі кірпік қатар өседі. Оның тығыздығы көзді құмнан қорғайды. Сондай-ақ ол бір ішкенде 150-180 литр суды сіміріп салады. Басқа тіршілік иесіне қарағанда суды тез ішеді. 40-41 градус ыстық түйе үшін қалыпты температура. Түйе көшпелі қазақ халқы үшін жылқыдан кейінгі көшуге де, мінуге де қолайлы түлік, еті мен сүті құнарлы азық, жүні киім бұйым. Түйе шөл мен аштыққа шыдамды. Ыстық суыққа төзіп, ұзақ жүрісте қажымайтын түйе шынымен қайда асығады. Тіпті аты аңызға айналған Қорқыт өлімнен қашып, дүниенің төрт бұрышын қанаты бар желмаясымен шарлаған екен. Дәурен, түйенің 60-қа жуық атауы бар екенін білесің бе? Қойшы, мен 3-4-еуін ғана білемін, ол қалай 60 болады. Түлікті жасына, түсіне, жүрісіне, жынысына қарай бөліп атаған кезде 60-қа жуықтайды екен. Үнжу түйенің қанша тауын біледі екен, өзінен сұрап көрейік. Достар, Күмбір live бағдарламасына бүгін Үнжу Қамалхан келеді. Барлығымыз бірге кей тыңдаймыз. Достар, әлгінде ғана айтқан Үнжу Күмбір live студиясында қонақта. Сәлем, достар! Үнжу Қамалхан домбырада 6 жасынан бастап ойнайды. Домбырадан бөлек фортепиано аспабын меңгерген, хорда ән айтып, биді де жақсы билейді. Біздің студиямызға келетін қонақтардың бәрі өнерлі. Көрдіңдер ғой? Үнжу, біз айтпаған не қалды? Барлығын айттыңдар ғой. Айтпақшы, кітап оқығанды және шахмат ойнағанды ұнатамын. Жарайсың, Үнжу, сен келмей тұрып, Дәурен екеуміз түйе туралы айтып едік. Ойсыл қара төлінің 60-қа жуық атауы бар екенін білесің бе? Жоқ, бірақ 10 шақты атауын білемін. Ендеше сол 10 шақтысын атап берші, барлығымыз біліп отырайық. Бота жасқа толмаған түйе, тайлақ 2 жасқа дейінгі атауы, бура айыр түйенің аталығы, інген қос өркешті айыр түйенің аналығы, аруана бая жалғыз өркешті түйенің аналығы, атан 4-тен асқан ақ түйе, қаптағай жабайы түйе, мәс саған 10-ға да жетпей қалды ғой. Жарайсың, Үнжу, сен келмей тұрып, жабайы түйе туралы білмейтін едім. Атан деген атауды да бірінші рет естіп тұрмын. Қазіргі төрт түлікке жататын түйелердің арғы тегі жабайы түйе болған. Олар 4-5 мың жыл бұрын қолға үйретіле бастаған. Қазақ халқы үшін төрт түлік малдың ішіндегі ең қасиеттісі түйе саналған. Көшіп қонғанда жүгін артқан көлігі, сүті құнарлы, шудасы ем, шекпен болған. Қазақ халқының өзім дегенде атан түйедей күшім бар. Соңғы түйенің жүгі ауыр деген мақал сөздері түйенің күшін тұрмыста пайдаланумен байланысты. Ал ақ түйенің қарны жарылды деген сөз халқымыз арасында үлкен жиын тойда, қуаныш пен молшылықта айтылатын, жасалатын жақсы жаңалықтың белгісі болған. Атанды білетін себебім Еркеатан күйін үйреніп едім. Сол кезде ұстазым оның шыққан тарихы туралы айтып берді. Сол есімде сақталып қалды. Міне қызық, бізге де сол ұстазымнан естігенімді айтып берсенші. Солай ма, достар? Достар, ендеше үнжуді мұқият тыңдайық. Айтып берейін. Адам мен жануардың достыққа адалдығы айтылады. Керей Жанбек батырдың ерке ұлы болыпты. Баланың бірге өсіп, бірге ойнаған Еркеатан атанған ақ түйесі бар екен. Жауынды бір күні әлгі атан қабақтан тайып суға құлайды екен. Өзен арнасына тола тасып жатыр екен. Атан жардан шыға алмайды. Таяу маңда ойнап жүрген бала, ойбай әке, Еркеатан, Еркеатан, Еркеатанға қырғарқан деп айғалап ауылға қарай жүгіреді. Алайда ерім тартып бара жатқан атанның боздаған даусын естіп кері қайтады. Ақыры құтқарам деп жүріп, өзі де суға кетіп өледі. Еркеатан күйі осы баланың азасына шығарған күй екен. Күйдің авторы кім? Еркеатан бай жігіттің күйі. Ендеше домбыраңды алып, күйді орындап берсең. Достар, үнжудің орындауында Еркеатан күйін бірге мұқият тыңдайық. Күйде зарлы үн бар екен. Үнжу, Дәурен екеумізге күйден өзіңді үйретші. Әрине, домбыраларыңды алып дайын отырсыңдар ма? Дайынбыз. Үнжу, тағы бір көрсетіп жіберші. Дәурен, сен қайталап көрші. Үнжу, тағы да бір көрсетіп жіберші. үйден үзінді үйреніп алған сияқтымыз. Солайман Нұрай? Я, достар, сендер де біз секілді үйреніп алдыңдар ма? Күйді бірнеше рет қайталасаңдар, үйреніп аласыңдар. Дұрыс айтасың, Нұрай. Күйдің бір бөлігін біліп алсаң, ары қарай қалай үйренгеніңді білмейді қаласың. Айттым ғой, Інжузи менің сөзімді растап отыр. Ал, достар, бүгінге сендермен қорсасамыз. Сау болыңдар, достар. Күмбір live бағдарламасының көрермендері сау болыңдар.